Демалыс күндері инфекциялық ауруханаға 62 адам түскен, 30 науқастың жағдайы ауыр, COVID-19 жұқтырғандардың жағдайы туралы өңірлік коммуникациялар қызметінің баспасөз мәслихатында сала басшысы мәлімдеді. Өңірде коронавирус инфекциясын жұқтырғандар саны күн сайын көбейіп барады. Бүгінде инфекциялық ауруханада 317 науқас ем алуда. Оның 8-і 14 жасқа дейінгі жасөспірім болса, 12-сі жүкті әйел. Қазіргі уақытта 30 науқастың жағдайы ауыр. 16 емделуші жасанды тыныс алу аппаратына қосылған. 183 адамға өкпенің қабынуы диагнозы қойылды. Из них 8 детей, 12 беременных. Науқастар арасында өкпе ауруымен ауыратындар көп. Ауруханаға келгендердің 80%-ында өкпенің қабынуы анықталуда. Көпшілігі ауру өздігінен жазылады деп ешқандай ем қабылдамаған. Үйде жатып ауруды асқындырып алған. 10 күннен аса уақыт дәрігердің қабылдауына жүгінбеген. Сондықтан оларды толық емдеп жазу қиындық тудыруда. Әсіресе жасы 65-тен асқан егде адамдарда көп кездеседі. Коронавирус өкпенің қабынуынан пайда болады. Сол себепті дер кезінде дәрігерге жүгіну керек. Бүгінде 138 медицина қызметкері коронавирус инфекциясын жұқтырған. Ауруханаларда инфекционист және реаниматолог дәрігерлері жетіспейді. Сонымен қатар инфекциялық ауруханада бос орын жоқ. Қосымша қалалық көппейінді ауруханаға COVID-19 жұқтырған науқастар үшін 220 орын дайындалды. Қазіргі уақытта онда 130 науқас орналастырылған. Игнорирование санитарных норм. Мамандарды біліктілігін жетілдіру курстарына қатыстырудамыз. Қазір инфекциялық ауруханада да, стационарларда да мамандар жеткілікті. Сонымен қатар бүгінде қалалық көппейінді ауруханаға коронавирус жұқтырған науқастарды орналастырып жатқандықтан хирургия және басқа да бөлімдер облыстық ауруханаға көшірілді. Жоспарлы операциялар тоқтатылды. Қазіргі уақытта ауру белгілері жоқ 661 науқас тіркелген. Олардың басым бөлігі бір отбасының мүшелері. Бүгінде сауық сайран өткізуге тыйым салынғанымен ортақ шектеуге бағынғандар аз. Жанұясы мен жиын тойларға барғандар індеттің ілмегіне ілініп жатыр. Сейчас на данный момент у нас штаты. Бір отбасының 5-7 мүшесінен бірдей коронавирус инфекциясы анықталуда. Мұның бәрі отбасылық мерекелерді өткізу себебінен болып отыр. Бір адамның санитарлық талаптарға салғырт қарауынан бүкіл отбасы мен туыстары жапа шегуде. Әсіресе балалар мен жүкті әйелдер індетті тез жұқтырады. Сондықтан барынша сақ болуды, жиын тойларды тоқтата тұруды сұраймыз. Демалыс күндері жедел жәрдем көмегіне жүгінушілер саны 7.7%-ға өскен. Соңғы тәулікте 968 шақырту түскен. Ақжелеңділер 24 сағат бойы көрінбейтін жаумен күресуде. Алайда індетті түбегейлі жеңу үшін олардың талпынысы аздық етеді. Сондықтан дертпен күресуге қоғам болып жұмылу қажет. Ол үшін тұрғындар үйде отырып санитарлық талаптарды сақтауы қажет дейді мамандар. Ажар Гүләлиева, Алмас Әдетов, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.